үйгізге дейгелі құрметлі жамауат қабартым алқар телеканалда ұйық деген информация программаны кезгіл беруіне қарарға шақырабыз. Студияда мен Гелилен Асият ішлейме. Қарачай Малқар жаш төлін айнытуға қошымшылық өткен Эльбрусоид фонд бүкінлі де кесіні 10 жылық юбилейін белгілегенді. Анабыла байламлы қуаншылы жиылуыла жер-жерлі де бардырылғандыла. Бізіне республикада байрам Эльбаны ауазы деген жыр конкурстан башланғанды. Аннан сора жаш адамла Нальчикте интернатта жашаған қартлаға қонаққа барғандыла. Республиканы ара шахарыны спорт дворецінде тұтышудан регионлы аралы біріншілік өткенді. 19 майда уа жаш төлі жиылып чеге маузына барғанды. Эл түбінде ала улу байрам құрағандыла. Анда шешілікле башқа милет ашарықлада хазырлағандыла. Спорт эрешуле концерт тойда құрағандыла ары жиылғанла. Эльбрусоидке тепсеп катышып башлаганына түрттө билип турим эшитиледи. Анда бек көп адам биледи Эльбрусоидни. Бүгүн Эльбрусоидно 10 жылы болот да Аллах былай байрамдарын көбөтсүн. Кар жылдан да көптөн көп болсун улап айтып жыйылганларбыз. Таулу Хакымбай бир эттиргенсин. Бу жаш төлүгө кертисине айтканда бек улуу себепли кетеди Эльбрусоид. Байрамны бик мааналы бөлүмлеринен бири уа 50ден аслам жаш адам жыйылып абзек тепсегендери болганды. Ол күн окуна Эверестке чыгып кайткан Хаджылан Азнор Эльбрусоиднын байрагын миңи тауга чыгарганды. Аныбыла, бізге эфирде бөлінген заман бошалады, таусылмазлық насыб Аллах берсін, сау сен қалыңыз.